Елбасы Алматы облысына жасаған жұмыс сапары кезінде Қарасай аудандағы бірқатар нысандарды да аралады. Батыр бабалар мемориалдық кешеніне барып, жаңадан салынып жатқан мұражайды аралады. Дене шынықтыру сауықтыру кешеніндегі құрылыс жұмыстарымен де танысты. Назерке Абдрахманқызы рет-ретпен. Түсауа президенттің жұмыс сапары Алматы облысында жалғасты. Нұрсұлтан Назарбаев Қарасай Батыр ауданы Райымбек ауылында орналасқан Батыр бабалар мемориалдық кешенін көрді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашылған нысанда ежелгі сақ дәуірінен бастап Алашордаға дейінгі аралықты қамтитын тарихи деректер ұсынылған. Сондай-ақ ел тәуелсіздігі үшін шайқасқан даңқты хандар, билер мен батырлардың портреттік галереясы, айтулы тұлғалар туралы мәліметтер бар. Ал кешеннің орталық бөлігінде батыр бабаларға құрмет композициясы орналасқан. Кешенді аралап болған соң мемлекет басшысы Қарасай ауданының белсенді азаматтарымен кездесті. Аймақтағы әлеуметтік экономикалық мәселелерді талқылап, Алматы облысын дамытудың жай-жапсарын сөз етті. Біздің облыста қыруар жұмыс атқарылуда. Қазірдің өзінде 40 ақын жазушының кітабы шығарылды. 4 миллиардтан астам қаржының 90 жобасы жүзеге асырылып отыр. Соның ішіндегі бір жоба, мінекей өзіңіз аралап көрген батыр бабалар кешені, тұнып тұрған тарих. Кешегі анау Афрасияп бабамыздан Таймирис ханынан бастап, өзіңізге дейінгі, тәуелсіздікке дейінгі біздің тарих. Нұрсұлтан Назарбаев Қарасай ауданындағы мұражаймен де танысты. Жыл басында басталған құрылыс жұмыстарын 1 желтоқсанға дейін аяқтау жоспарланған. Қазір ғимараттың 92% дайын. Мәдениет ошағы жеке инвестиция есебінен қаржыландырылған. Мемлекет басшысы мұражай экспозициясында ел тәуелсіздігінің елеулі кезеңдерін қамтуды тапсырды. Сонымен қатар елбасы жұмыс сапары аясында Шамалған ауылына барды. Бейресми жағдайда ауылдастарымен кездесті. Комплекс алып отырсыңыз, онымызға мыңдамын Алла разы болсын. О, сіз жиналған халықтың асынан сізге ұзақ өмір зор деп салдырды. Рахмет. Бұдан бөлек елбасы Қарасай аудандағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысымен де танысты. Бұл ғимарат та жеке азаматтың қаржысына салынған. Онда бокс, күрес, жүзу бассейні, теннис корты, тренажер және әмбебап спорт залы мен 1000 орынға шақталған футбол алаңы бар. Медициналық көмек көрсету бөлімшесі мен шағын дәмханада орын тепкен. Назерке Абдрахманқызы, Дәурен Рахимов, хабар 24, Алматы облысынан.